Солтүстік Қазақстанда сілеті су қоймасындағы тасқыннан көшірілген Қаратал мен Құлыкөл ауылдарының тұрғындары үйлеріне оралды. Естеріңізде болса, арнасынан асқан су елді мекендер арасындағы жолды екі жерден шайып кеткен болатын. Салдарынан тасқын астында қалу қаупі бар Қаратал ауылының 176 тұрғыны Құлыкөлге көшіріліп мектепке жайғастырылды. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Сенбі күні судың деңгейі түсіп, адамдар қайықпен үйлеріне қайтарылды. Ал басқын шайған жолды қалпына келтіру жұмыстары аяқталуға жақын. Угрозы сейчас подтопления населенных пунктов нет. Қазір өзен бойындағы ауылдарда су басу қаупы сейілді. Соған қарамастан шұғыл әрекет ету тобының жұмысы жалғасуда. Енді тек екі ауыл арасындағы байланыс ретке келсе болды.